Атырау облысында жаппай мал қырылып жатыр. Құрманғазы ауданында ауруға шалдыққан мүйізді ірі қараның саны күн өткен сайын артып келеді. Алайда мамандар малдардың нақты қандай аурудан қырылып жатқандығын біле алмай отыр. Астана мен Алматыдан арнайы мамандар келіп, қырылған малдан сынама алғандармен әзірге қорытындысы шықпаған. Құрманғазы ауданында малдың қандай аурудан қырылып жатқандығын тұрғындар түсіне алмай әлек. Қорасындағы мүйізді малдың айдың күннің аманында өліп жатқанынан шошынғандар ауру сырттан келіп отыр деген болжаммен ғана шектеліп отыр. Зерттелмеген ауру. Дағыстанда шықты дейді. Ал Дағыстанда 15-ші жылы Дағыстанда шығыпты. Сол қалай маған келіп қалды. Ол адам болды. Нетіп атқан жоқ ауру енді. Жоқтан іштеңе пайда болмайды ғой. Бір жерден келді ғой. Ауданға қарасты оның үстінде ауылдық округтерден мал ауруы шыққан десе де нақты қандай ауру екендігін мамандардың өзі ажырата алмай жатқан көрінеді. Аудан басшысының сөзіне сенсек, Алматы мен Астана қаласынан келген мамандар белгісіз ауруға шалдыққан мүйіздері қарадан сынама алып кеткен. Алайда әлі шешімі шықпады дейді. Сондықтан аудан бойынша карантин жарияланбай отыр. Карантин малдың ауруының түрі анықталмай жарияланбайды, ол шектеу. Біз шектеу бергіміз келіп отыр. Біздің қолымызға мына жерден мына алып кеткен азаматтар нақты несін бермей отыр, осы бір аптаның көлемінде келет береміз деп. Біз сондықтан оны мүмкін шектеу қойылатын жат па, қойылмайтын жат па, елге дабыра салып отқан жоқпыз. Малмен ғана күн көріп, қорадағы сиырларының амандығын тілеген аудандағы ағайын барынан айырылып қалмас үшін ауру малға қажетті қымбат дәрілерді сатып алып, амалдап отыр екен. Ал аудан басшының сөзінше, бюджеттен 1.930.000 теңге қаржы қаралып, көршілес Батыс Қазақстан облысынан дәрі-дәрмек алдырып, белгісіз аурудың алдын алып отырған көрінеді. Ал емі табылмай есінен танып өлген мүйіздері қаралардың өлекселері аудан сыртындағы мына арнайы орындарға тасталып, өртеліп жатыр. Қолдағы мәліметке сенсек, қырылған малдың саны 40-қа жетіпті. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, информбюро, Атыраудан.